Ben Miselin dostlar. Sizlerin ömrü yağolda biziz kanala. Bugün video türen yapacağım. Tavuk, üyrek, ben saç yerdik. Şimdi hiç kim yok. Sosun. Bana ne yapacaksın? Şimdi көп сұрайды ғой мынау не деп андай бұл дейтін баядағы айттым ба айтқан жоқпын ба білмеймін бірақ та баядағы андай не ғой жер қойма дей ма қалай андай бірдеме андай тамақ сақтайтын жер ме сондай сарай болған ғой тауықтардың үйректерін бәрін сатып жібердік енді дым не жоқ ештеңе жоқ қазы да жоқ ешкім жоқ қой сатып жібердік ойне айтамын достар сеніп қаламысыңдар ма оның бәрін саттым істеймін мен қорықпаңдар бәрібір шайтан көргенде жын көргенде қосты состы бәрі қаз үйрек тауық бәрі осының ішінде жайлап сөйленді ше мынаның бәрін осының ішіне кіргізіп қойдым мәні суын былшырататқан шығар ана жерде қоңыр тауық бұрау жүрген сол дейтін жазылды шүкір аллаға шүкір жазылды қазір жөтеліп шүкіріп ештеңе етпейді мынаның бәрін мында әкелген себебім ана құраға ремонт жасап жатырмын ортасындағы нені бітіп ана ағаштарды көбейіп не істеп жатыр екен шіріп жатыр соны кептіріп алайын ба деп мынаның бәрін осының ішіне кіргізіп тастаған ана жақтың есігін ашып қойын кіре қорқақ әйтеуір мыналар сендердің тауығы жақсы олар міне бізде қалған қаздар осы сейчас смотрим үш ақ қаз сосын сырларын қанша екенін білмеймін в общем барлығы 12 анадай еркекке ұқсайтын түрі бар анадай еркекке ұқсайтын екеуі бірдей міне бірақ оның несін тексерген жоқпын әлі еркек бар қашан білмеймін так что еркек деп айтуға болмайды мынаның бәрін қосып жібердік мынаның ішінде барлығы болса жылы болады енді жалғыз бірдеме тұрса салқын болады өйткені мынаның бәрі демалғаннан в общем жылы дем шығады да в общем мынаның іші бәрі жылиды мынаның бір жаманы ішінде не жоқ кілтейтін болып еді түсіп қалыпты таба алмадым жаңағы арасын қолмен ұстаттырып отыр дейтін түсіріп алғанша видео бүгін қысқаша болады енді өзім солай шештім ату дейтін ұзақ болса оны күтіп отырғаным салып отырған тез тез шыққан қалаймын бірақ тез тез бірақ качественно дейді ғой ана тістейтін ақ үйрек бар ғой соның бәрін бір жағып қойдым әлі бәрі бір тұр оны скорее всего ана ішіне салып қоятын сияқтымын сөрткенің ішіне біраз жақсы жүре берсін пока ертең мен былай шештім в общем так мына жақта қаздар мен үйрек тұрады мына жерде қаздар тұрады ар жағында үйректер тұрады тауықтардың бәрін ана жаққа
өздерінің ұясына көшірем. Ана жаққа үйректерді араластырмайын деп шештім. Соның кесірінен сияқты ана ағаштар несі, в общем, іші дейтін андай балшық-балшық болып тайғанып отқан. Тек қана тауықтарды бөлек асырайын. Жақсы, давай те. Кеттім мен дейсің. Сосын достар, сіздерге айтып кетейін. Қас сатасың ба, үйрек сатасың ба деген комментарий жазып қойыңдаршы, өйткені ешқайсысын сатпаймын мен. Тауық ештеңе сатпаймын. Ертең ана индоутықтарды өскен соң шамалы жартысын бір туысқандарымызға алса беріп жіберемін. Өйткені көп сияқты шығым, 15 деген. Ертең өскенде қайсы сұрғаш, қайсы еркек соған келіп, соны білуге болады. Сосын білгеннен барып жайлап таңдаптымды өзіме алып аламын, қалғандарын беріп жіберемін. Осы достар, тауықтарға насихат жоқ бүгінге. Жерде түнеуге тура келеді. Бірақ бір екі күнге ештеңе етпейді деп ойлаймын. Ертең қараймын, ана үшін кепсе енді ауыстырамын, кеппесе енді күтеді осында. Достар, жақсы, сау болыңдар. Қазір менен қорқып жүректер ұшып тұр. Каналға жазылмағандар болса, каналға жазылып, лайк баспаңдар болса, лайк басып, қазақ YouTube-ын дамытуға атсалсайық, достар. Сау болыңыздар.